Бәріңе сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Бека. Біздер бүгін карпаркингтен бомждың, ой, бомж дегенде нормальный өмір сүретін оқиғасын көрсететін боламыз. Мен 2 ай, 3 ай болды, мен ютубқа видео салмай жүрмін. Оның себебі бар. Ал біздер кеттік. Так, менде осындай 14 бар. Так, артқа кетейік. А, бля, уже соғып алдым. Так, бензин құйып алайық, бензин құйып алайық. Сосын барып, мә, мынаны енді осында шақырайыншы. Так, звоним. Так, досыма звондадым қазір. Так, неге лақтырамын деген, ақша лақтырамын деген. Көрейік қазір енді. Звондағам. О, міне, келді. Қазір машинамды қалдырып кетейін и досыма кел деймін. Ол жаңа жазғам, сосын кел деп маған. Так, мына жаққа қоя салайын, өздері кіргізіп алар. Братан, бір күннің несіне жөндеп бересіз ғой? Давай, давай, бір өздерің кіргізе алыңдар, есік ашық, давай. Так, енді кеттік, жолда күтейік. Так, досым келатыр дейді. Так, енді дейін жолға шықтық. Ауылда дейін грамм адам жоқ қой, ё-моё. Барлығы көшіп, біз қаламыз енді. Олар бай ғой, көшеді, қалаға көшеді, ана Семей деді ма, не. Бізде сол баяғы Байқожаның таяғымыз ғой. Так, достар, сіздерге видео ұнап жатса, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер дейді. Қолым босаса, күн сайын неме видео салып отырамын. Так, досың қайда екен? Так, досым қайда екен? Жоқ. Так, уже келіп қалдым деген. Қайда екен? Мына жақта жоқ. А, міне, ояба. Өй, мынауың қалай, қалай дейді? Мә, өзінше енді болды, ана хан сияқты. Так, салам алейкум. Ол енді қалай дейді? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Мен жаңа заправкаға машинамды заправкаға етемін деп машинаны соғып алдым. Сосын әне машинаны жөндеп жатыр, ертең кел дейді. Жүрші үйге, сенің машинаң болады, головой машинаңмен. Кеттік. Так, мә, ана рөлі бұрылмай қалды ше. Рөлі бұрылса, дейін соқпайтын едім. Мә, осы бізге де көшу керек еді, көшу керек еді. Бір көшіп, бір қалаға барып жұмыс жасау керек еді. Ойша, мынау сорып алып жатыр ғой ақшаны. Достар, сіздерге осы оқиғаны жалғастырайын ба или басқа оқиға қояйын ба, соны комментарийға жазыңыздар. Мен қайсысы көп болады, соны жасайтын боламын. Сосын енді лайк басып, подписаться етіп отырыңыздар. Так, мә, мына жақта не, кондиционер жоқ қой, ысыра болдық. Үйде де кондиционер жоқ. Так, ей, мынауың қалай, қалай дейді? Кіреміз, кіреміз, давай, давай. Давай, давай, не фари, давай. Мә, жеке біздер осы, сосын бізде не бар? Я, ярмарка деген, пияз, картошка дегендерді барамыз, сатамыз. Қой, досты бар. Ұйықтайықшы, шаршап кеттім. Таң болды ма? Бүгін сағат неше екен? Таңғы 10 екен ғой, так. Ана, кешегі заправкаға кеттік. Менің машинамды алып келейікші. Голубой машина. Бүгін суббота ма өзі? Суббота шығар. Бүгін ярмаркаға шықпаймыз ба, е? Бүгін сондай еді ғой, е? Примерно бір ярмарка ма? Сондай ма? Сондай еді ғой әйтеуір бір. Я, шығайық. Давай онша мен ана менің ладамды алайық и ана не істейік? Үйден пияз, картошка, қауынды алды. Осы жаққа салайық. Сосын қалаға кетейік. Қалада ғой. Бізден ақшасын төлейсің. Давай да төлеймін. И бұл алда бір берсін деп. Сенің мынандай жапар осыңға 5-ақ теңге беремін деп па. Уф, міне шаршап кеттік қой, қайнап кеттік. Не, мынаның терезесі де не істемейді. Жауып қойған. Ашылмайды бір. Ой, осы көшеміз ай осы бүгін. Бүгін көше салайықшы бір. Бір менің жинаған бір ақшам бар. Так, келді да. Машинама отырайық. Так, алып кеттік. Задний берейік. Мен маған моторды салған ау, е. Менде мотор жай еді ғой. Тота қатты жүрді ғой. Жүр. Үйге барайық. Не істейік? Сен бара бер, мен жетіп барам. Жаймен бара бер. Так. Ух-ту-ту-ту. Мә, машинам деген жақсы болып қапты ғой. Е, бір жүзге менде қанша? Қалаға барсам осыны сатам. Осыны сатам да бір четырнашка емес, бір не барам. Басқа бір Приора ма? Приора ма? Сондай арам. Мерседес па? Так, кеттік анау. Айдай беруші ешкім жоқ. Полицияның өзі жоқ қой бізде. Біздер ярмаркаға баратырмыз и не істеп жатырмыз. Көшеміз сыйға. Мына жақта уже жұмыс жоқ, жұмыс бар, но аз-ақ берді. Аз-ақ, прямо аз-ақ берді. Так, кеттік. Так, 90, 100. Так. Мен осы жақта міне қояйыншы. Мотор дейді, мотор. Так, поворотник қосайық. Поворотник. Опа, о, менің головой машинам ғой, менің головой. Хей. Так, міне ал жүре. Қалаға барайық. Опа, ал бісміллә. Жолға шықтық. Ей, соқ кетпе. Жаймен ойбай, мына ауылға сағат деймін. Жолдан, ой, анау естімейтін шығар. Жолдан бензинға кірейін ба? Білмеймін. Так. Кеттік. Ойбай, ойбай, 200 болса уже тоқтау керек. Әне айттым ғой, блин, так, жарайды. Бұрлық. Ей, мына жолды кестірген еш, вот сондай головой болған түрінен. Так, осымен бензин бітті, ол жүрмей жатыр ғой. Так, шетке тоқтайық, кәне. Бүйтіп тоқтайық. Қайда ол? Әне. Так, досымның бензин бітті. Заправить етіп жатыр екен. Серия мен деп қоясың. Мен музыка қосайын десем, радиом жұмыс жасамай қалған. Жаймен жүре берейінші. Жетіп жатыр. Кеттік ал. Так. Кеттік. Мына жақтан, как всегда, бізден ақша алады, иә. Ақша алсайшы. Айттым ғой. Кеттік ал. Ойбай, шаңып кетті ғой, ё-моё. Кеттік, жаймен жүрейік. 100, 100, 200-ге. Қой, ал міне, жетіп қалдық. Досым деген мен жаңа төңірегімді өзгертіп алдым. Бірдеңе болды ма, жарылды ма, бірақ жарылған жері жоқ. Сөйтіп өзімнің досымда бір запас бар екен, соны берді. Соны қойып алдым. Кеттік ал, так. Жаймен кірейік мына жаққа. Так, кеттік ал. Опа. Так, кеттік. Енді мына жаққа жүрейік. Опа. О, қалаға да келдік ал. Мә, мына жақта уже машинаның автосалондары бар ғой. Ебай. Ебай. Так, кеттік ал. Пешеходтан өттік. Так, қызыл. А, мына жақтан өте берсек болатын шығар. Мә, қарас, қала деген бөлек қой мынандай. Ана нет, мынандай. Стоп, мынандай светофор барлығына дейін жұмыс жасайды ғой. Бізде кейбіреулер жасайды, кейбіреулер жасамайды. Так, ал. Опа, мә. Так, парковка бар ма екен? Досымның қасына қояйыншы. О, бұл да бір жынды, бір машинасын дұрыстап қойып қоймайды ба? Так, қойдық. Сәл сәл алтқа берейік. Ой, ё-моё. Так. Өшірейік. Ал кеттік. Так, досым қайда екен? Әне, отыр ғой ана жақта. Жарайды, кеттік, бара берейік. Біздер ярмарка сәлден соң басталады дейді. Біздер оған дейін бір сорпа ма, бірдеңе жеп алайық деп тұрмыз. Мынаның кіретін жері қайда? Таппай қалдық қой. Так. Қайда? А, мына жақта ма? Ой, жынды, мен артқа бара жатырмын ғой. О, досым. Ке, қай жаққа отырамыз? Осы жаққа отырамыз ба? Қай жаққа отырамыз? Ке, осы жақта отырайық. Жайғасайық ал. Қазір жүрсе, ана пицца, донер заказ беретін жер қайда? А, міне, а, міне, міне. Так, берейік ал. Так, заказ беретін жер қайда екен? Адасып жүрмін ғой. Осындай ғой. Так, вот досым заказ беріп тұр екен, бере берсін. Достар, сіздерге осы видео жақсы болып көрініп жатса, лайк басып, подписаться етіңдерші, өтініш. Осы ертең екінші бөлімі шығуы мүмкін. Қолым босаса, шығарам. Мен мынандайдан қара, мынау не? Бірдеңе әйтеуір. Так, не, пицца, суши және екі кола 0,5 дейді. Аха, кеттік, отыра берейік. Қай отырамыз? Так, кеттік, мына жаққа ма? Досым, сен отыра бер. Так. Ал, достар, біз пицца, сушиларымызды жейік. Сіздермен болған мен, Бека. Пока, чао.